Түркістан облысына қарасты Қапыланбек ауылдық округының халқы апта бойы ауыз сусыз күн кешіп келеді. Күннің аптап ыстығында мұндай жағдай бірінші рет емес дейді тұрғындар. Себебі тіршілік нәрі елді мекенде толығымен шешімін таппаған. Су іздеп шөлдіркеген сарағаштықтардың жайын тілшіміз көріп қайтты. Қапыланбектегі мұны су ағатын орынғы қалық таң атпастан жиналады. Күн сайын мұнда келгендер әуелік кезекке тұрады. Тұрғындар өздерімен бірге су алу үшін шелек және өзге де үлкен ыдыстарын ала келеді. Дегенмен бұл жерде краннан ағатын тіршілік нәрі жер астынан шығатын ыстық су. Сапасы сын көтермейді дейді ауыл тұрғындары. Уақытында осы судың несін масқабаға жіберген дейді, сол кезде сояқтан келген дейді. Бұл ішуге жарамсыз деп табылсын деп. Сонда рұқсат келген дейді сояқтан. Бірақ білмеймін, су амал жоқ, су болмағаннан кейін осы суды ішіп келатырмыз енді. Негізінде адамға бұның зияны көп дейді. Ауылға ертеректе таза ауыз су құбыры жүргізілгенмен есік алдында тамшы да су ақпайтын көрінеді. Сондықтан амалсыз аптап ыстықта жер асты суын пайдалануға тура келеді дейді шөліркеп су іздеген халық. Судың мәселесі ең негізінде бізге қымбат, 110 теңгеден келеді. Басқа райондарда, ауылдарда арзан, біздің үш есе арзан бағада сатылады оларға. Осы мәселені қанша айтып отырмыз әкімшіліктерге. Бұл жағдайдан Сарыағаш ауданының билік басындағы жауаптылары да хабардар. Мамандар ауыз су мәселесі жуырда шешімін табады дегеннен ара салмады. Қапыланбек тұрғындары алда таза ауыз судың азабын тартпайды деп сендірді. Осы су қоймасында бір насос жұмыс жасаған. Сол бір насосының осы жазың уақытында халық суға сұраныс көп болады. Сол себептен бір насостың күші жетпей жатыр. Күрделі жөндеу жөндеттіз, қосымша тағы бір насос қойдық. Сол насос енді іске қостық. Енді сол іске қосып, енді бұдан бұлай енді тоқтамайды енді. Уақытылы берілмеген ауыз суға неліктен қаражат төлейміз деген ауыл тұрғындарының сауалын коммуналдық қызметке жауапты мамандардан сұрадық. Әйтсе де сұраққа шындық жауап болмады. Ал Қапыланбек тұрғындардың қашан таза ауыз суға қол жететіндігі назарымыздан тыс қалмақ емес. Рауль Ғабитов, Нұрбек Байбосын, Самат Нағашбекұлы, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысы.